Сәлеметсіздер ме? Мен каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркеліп қойыңыздар. Бүгінгі видеода мен сіздерге еңбек өтілі жайлы айтамын. Қазақстанда зейнетақының 3 түрі бар. Ынтымақты, базалық және НПФ-тан берілетін төлемдер болып бөлінеді. Ынтымақты және базалық зейнетақы еңбек өтілі үшін төленеді. Осы еңбек өтілін екі кезеңге бөлеміз: Совет өкіметі кезіндегі және қазақстандық. Совет өкіметі үшін сіздер ынтымақты зейнетақы аласыздар, қазақстандық еңбек өтілі үшін базалық зейнетақы алатын боласыздар. Ынтымақты зейнетақы дегеніміз 1998 жылдың 1 қаңтарына дейінгі еңбек өтілі үшін төленеді. Базалық зейнетақы дегеніміз 1998 жылдың 1 қаңтарынан кейінгі еңбек өтілі үшін төленетін сума. Ынтымақты зейнетақы советтік еңбек өтілі және 36 айлық табыстың мөлшерінің көбейтісіне тең болатын зейнетақы. Базалық зейнетақы дегеніміз 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап зейнетақы аударымдарын есептеу арқылы шығатын зейнетақы. Ынтымақты зейнетақыны алу үшін еңбек кітапшасы, диплом, ерлер үшін әскери билет, әйел кісілер үшін баланың туу туралы куәлігі қажет. Ал базалық зейнетақы алу үшін зейнет жасына дейінгі еңбек өтілі 30 жыл құраса, жоғарғы зейнетақы тағайындалады. Ынтымақты зейнетақы ең аз еңбек өтілі 6 ай болып есептеледі, ал ең көп еңбек өтілі 25 жыл ерлер үшін, 20 жыл әйел кісілер үшін. Базалық зейнетақы 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап зейнетақы аударымдары арқылы есептелінеді. Ынтымақты зейнетақыны алу үшін құжаттарды реттеу қажет, сонымен қатар 36 айлық табысты реттеу қажет. Ал базалық зейнетақыны алу үшін 98 жылдан кейін зейнетақы аударымын есептеп реттеу қажет. Ынтымақты және базалық зейнетақы мемлекеттік бюджеттен төленеді, өмір бойы алатын зейнетақы болып табылады. Сол себепті зейнетке шығатын кезде құжаттарыңызды реттеп, сонымен қатар табыстарыңызды реттеу қажет. Сонда сіздер осы екі зейнетақы түрін максималды жоғары мөлшерде алатын боласыздар. Назарларыңызға рахмет. Каналыма тіркеліп қойыңыздар, консультация бойынша хабарласыңыздар. Сау болыңыздар.